Арнамызда жаңадан қосылған барша көрерменге таңдарулы болсын дейміз. Тікелей эфирде қайырлы таң, Ақтөбе ақпараттық стансасы бағдарламасы қымбат көрермен. Бүгінгі біздің қозғап жатырған тақырыбымыз отандық туризм. Осы ретте біздің қонақжай студиямызға келген меймандарымыз бар. Қадірлі қонақтарымыз десек те болады, сырт елден келген Жалғасбай Есеев, Ақтөбе қаласы, Ақтау қаласының тұрғыны және Жаңа Исмағұлов, Жаңаөзен қаласының тұрғыны. Қош келдіңіздер ағалар. Қайырлы таң. Ақтөбе өңіріне қош келдіңіздер, құтты мекенге. Рахмет. Ақтөбе қалай қарсы алды? Ақтөбе енді осындағы ағайын туыс бауырлар Ақтөбеге бір ағайындарын жиын өткізіміз деп ұйғарған екен. Соған келген бағытымыз осы. Таңертең таңда ұшақтан түстік, қарсы алды, күтіп алды бәрін. Сондай бұл енді жастардың ұйымдастырып отқан шаруасы, елдің бірлігін, жастардың рухын көтеру мәселесінде ұмытылып бара жатқан салт-дәстүрді еске түсіріп, қазір енді жастардың көпшілігі ана қолдағы гаджетпен, сосын TikTok-пен тәрбиеленіп келе жатыр ғой. Соны енді кішкене жастардың өзі ойланып, осы ақсақалдарымыз ортаға алып бір кеңес құрайық деп сол уақытпен келіп қалған жайымыз бар. Аға, енді бүгін біз жалпы бағдарламамыздың тақырыбына орай отандық туризмді қозғап жатырмыз. Ағаларымыз деп түсті десек те болады. Өңіріміздегі жалпы басқа да қалалардағы, өңірлердегі мәдени мұралар жайында сөз қозғасақ дейміз. Өткенде қазіргі уақытта қазақ жұрты және шет мемлекеттер біздің еліміздегі осы бір тарихи кесенелерге, орындарға барғанды дұрыс санайды, иә? Және де енді осы бір ең бір қызығы деп айтсақ болады, Ақтау қаласына өте көп деп барып жатады, иә? Тіпті басқа өңірлерден, тіпті шет мемлекеттерден кеттерден де баратындар көп. Осы жайында өздеріңіз айта өтсеңіздер, жалпы Ақтау халқы бұны қалай қабылдап жатыр? Өздеріңіз осындай бір тарихи кешендерге барып тұрасыздар ма? Енді Ақтау халқы әрине туризм дамыса, халықтың жағдайы жақсы көтеріледі ғой. Оны қуана қарсы аламыз енді біздер. Маңғыстау енді жалпы мынау аспан астындағы ашық мұражай деп айтылады ғой. Иә. Маңғыстауда көп деген ескі мұралар бар, көп. Сосын енді ақын жыршылардың отаны ғой. Маңғыстауда айтыс жыршылар мықты-мықты шыққан. Маңғыстаудың жеті қайқысы бар. Маңғыстаудың бес жүйрігі бар. Енді халқымыздың ұраны болған бір бекет атаның жер асты мешіті бар. Иә, енді оған ауырған адам жанына шипа сұрап тәуе етіп басына көп келеді. Сосын енді белгілі уақытта жаңағы Бозжыра дейтін бір әдемі жеріміз бар. Сол Бозжыраны қолға алады. Соның проектілері бар деп айтып естейміз енді. Сосын тағы да енді теңіз бар ғой енді бізде. Керемет теңіз бар. Соған келеді. Енді Маңғыстаудың баратын жерлері өте көп енді. Жаңағы енді Сабырайдың бір несімен бастап кету керек енді. Аққу дейтін құс болар. Ақ мамығынан аппақ жұмыр желген айдын шалқып. Ой, ұмытып қалдым. Ақ ұлпа ұям аруана дала кемеңгер баршаңа сәлем Маңғыстау сынды түбектен деп. Жалпы Маңғаз Маңғыстауға 1973 жылы құрылды. Енді шамамен 50 жылға уақыт таяды. Осы бір Маңғыстауда енді 362 әулиелер мекен деп атап жатады. Негізі 360 деп те айтады. Қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс? Енді оның дәл дұрыс бұрысын Құдай біледі енді. Бірақ 360 деп айтып отырады. Негізі осы Маңғыстауда 360 әуелден біздің естігеніміз 362 деп айтады ғой. 362. Сол 362 әуле енді Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың мұрагерлері ғой. Маңғыстауға дін таратуға келген. Сол кілең әулелер деп айтады. Соның енді оның бәрін енді біздер жатқа білмейміз, бірақ белгілі-белгілер бар ғой. Шопан ата, Бекет ата, Шақпақ ата, Кенті баба, Темір баба, Сұлтанұпы көп айтады. Қараман ата. Енді жалпы өзім мына Маңғыстау шаһарында болдым. Осы бір Ақтауда, осы бір Ақтөбеден бастап көлікпен шыққан уақытта жалпы негізі туристерге өте қолайлы. Жол сайрап тұр. Шыны керек осы бір Құлсары шаһарынан өткеннен кейін бір шама енді әулиелер жатыр. Соның ішінде болғаным Бекет ата жерасты мешіті. Осыған бір тоқтала өтейік. Жалпы Ақтауда нешеуі бар? Жалпы Қазақстанда нешеуі бар? Қай жерлерде орналасқан? Қазақстанда енді бесеу деп айтады ғой. Енді Ақтауда Бейнеуде жерасты мешіті бар. Бейнеу дейтін ауданның орталығы. Сосын енді Оғыландыда атамыздың мешіті бар. Енді көп Қазақстаннан келген адамдардың бәрі сол жерге барады енді. Өзінің жатқан жері. Сосын
Bozaşı'da Tovuk'ta İbn Cerası Meşit var. O yerde bolduk, gördük. Bärinde bir keremet tabiqatı da öte jaqsı. Yani Bekit Atanın özünün jağı Kazak'ta aydı o, yerdin soğuğu eset, birdin soğuğu Bekit deyip. Bekit Ata osu Cerası Meşit'in salanda bär biletin bolar yani elden de. Son bir jası ulayın qarap qalğan kisi kelip Cerası Meşit'in salığa kömektesip jürüp көрүнөт. Sosun жас үлкенде одан болгасын жумшаса да оймыз. Со күн ыстык, со сурагын көрүнөт. Кандай муктаждыкпен келдиңиз деп. Перзентим жок деп айткан көрүнөт. Ак сакал анда үйүңүзгө кете бериңиз, баргасын айылыңыз бала көтөрөт. Содан балалы болгондон кийин кыз туса атын өзүңүз коясыз. Эр бала туса 1000 кисиге татарлык ул берет Алла Таала сизге. 1000 киси деп коярсыз деп. Son üyüne gelip jağday äyeli jüktü bolup yer bala tup 1000 kişi deyin endi qazir endi jemenedin urpaqtar bar öte mıqtı sınıqçılar äl günge deyin sol urpaqtan çıqqan jağa qoldar sonda şipalı sınıqtı salat 1000 kişi deyin onun da endi jatqan jağa meşti bar 1000 kişinin sol yerde bozoş tebeginde endi Bekit Atanı aytatın bolsaq endi Bünüdegi meştinde үлкен қойымшылык бар, құдығы бар бұл жерде. Сосын енді жаңа оғыланның басындағы айтып қойды. Бүкіл Маңғыстау емес, бүкіл Қазақстаннан келіп. Бір мешіті осы Ақтөбенің өңірінде ғой. Мұғалжар тауында тағы бір мешіті бар. Құлсарда. Құлсарда бар. Ақ мешіт. Ақ мешіті бар. Жалпы енді айта берсек өте көп. Осы бір Бекет Атам жерасты мешіттің ерекшелігінде де басқа мешіттерге қарағанда осы бір бейнеуде орналасқаны. Бұл Бекит Ата жалпы Маңғыстаудың жерасты мешіттерінің ішіне сосын адамдар жерленген ғой. Таудың үңгіп сол жерде бұрын өзі ұстаздық қылып бала оқытып, бала тәрбиелеген медресе болған уақытында. Сосын бірақ сол жерге өздерін жерлеген бір ерекшелігі сол. Бұл мешіттердің ішінде адамдар жатыр. Уақытында мешіт болған, бірақ соны қазір ішіне адам жерленіп, сол әулелердің өздері, ұрпақтары, тумаластары, шәкірттері, достары дегендей соның ішінде адамдар жерленген. Сосын олардың енді арғы негізгі арғы нелерін жауып тастаған, бұрын ар жағы терең болған дейді енді. Ол мешіттердің бөлме-бөлме қылып жасалған ғой енді. Қазір үш бөлмесі ғана ашық тұр Бекит Атаның Оғыландыдағы мешітінде үш бөлмесі ашық тұр. Бірақ ар жағындағы бөлмелері жауып тастаған дейді. Оның ар жағында не бар екен енді тарихшылар мен зерттеушілер білетін шығар. Бірақ біздің білетініміз сол Оғыландыдағы мешітінде үш бөлмесі бар. Адамдар өзінің намаз оқыған жері, бала оқытқан, зікір салған жерлері деп барғанда сарақшылар айтады. Құдықтары бар. Жалпы енді осы бір Ақтау қаласына барған кезде өзімде алғаш рет барған. Сол кезде бір ерекше таң қалғаным осы туристік орталықтардың осындай бір тарихи ақпараттармен толығырақ таныс екендігін қуантты. Яғни қандай да бір кесенеге, қандай да бір кешендерге барған кезде Ақтау халқы толық ақпарат бере алады. Өте еркін түрде деп айтсақ болады. Бірақ та мына дүние көп айтылмай қалады. Мысалы, өзіңіз айтып өттіңіз, иә? Бұрын бір қайғысына дауа іздеп осы бір баратын жандар көп болған деп. Қазіргі уақытта да осындай бір дүниелерге сенетін жандар бар ма? Қандай да бір осындай бір мәселемен, сол бір мәселем шешілсе екен деп соған бір дұға жасап деген секілді. Ол енді жалпы бұрынғы адамдар барады ғой. Иә. Бұрынғы адамдар біздің әкелеріміздің буыны, бұрынғы ағаларымыздың буынындағы адамдар оған сенеді. Әлі де барады, біздер барамыз мысалы үшін. Қазіргі мына осы діни инелердің несі тиіп жатыр деп айта аламын. Сол енді халықтың ішінде әртүрлі әңгіме айтылады. Сосын уағызды кез келген адам айта беретін болып кетті. Соның салдары шығар деймін. Жалпы діннің салдары соған несі тигізіп тұр енді. Баруға болмайды дейді, анау мынау ширк дейді, бірдеңе шірдеңе. Жалпы өздеріңіз осыған қандай көзқарас білдіресіздер? Жалпы дұрыс көресіздер ме әлде? Біздер өзіміздің ата-баба жолымызбен келе жатқан сол жолды ұстанамыз, сол біз дұрыс көреміз. Тамаша. Ал енді осы батыс Қазақстанда
Маңғыстауда Қарақия ауданында Үстірт мемлекеттік табиғи қорығы бар. Қателеспесем 1984 жылы ұйымдастырылған. Осы бір қорықта көптеп ескерткіштер кездеседі. Толыққанды айта өтіңіздерші. Жануарлар, өсімдіктер бар ма қазіргі таңда? Ол енді бар ғой. Ол қызыл кітапқа енген жыртқышаңдар бар, қасқырлар бар. Сосын жалпы осы әр кезде кездесіп қалып жатыр. Соңғы кездерде мына барыс Барыстар кездесіп жатыр. Қақпанға түсіп қалып жатыр. Бұлай жаңа фото қақпанға түсіп қалып жатқандары бар. Сол негізі жойылып бұрын болған, жойылып кеткен деп айтатын еді біздер мектепте оқып жүрген кезінде. Ол осы соңғы 10 жылдықтың бер жағында оның жойылмағанын жаңағындай фото қақпандар, жаңа тарих нелер айтып жатыр. Сол тау барысы. Біреулер леопард дейді, біреулер гепард дейді. Оның қайсы екен, айтуыр барыстың бір түрі бар Маңғыстауда. Бұлай енді қасқыр, не бәрі бар ғой. Киік деген, ақбөкен деген мал жойылып кетті. Негізі осы бір киікті көп көретін едік. Қазіргі таңда аз ба, осы бір Бекет ата басында көп жүретін тұғын? Бекет атаның басында енді өзінің киелі жаңа Бекет атаның киігі бар, арқары бар. Арқарлар бар. Біз енді сенеміз оған. Сондықтан да адамдар киік дейтін өзі бір жаңағы адам көрсе үркетін сондай жануар ғой. Бекет атаның басындағылар ол адамнан қорықпайды, қасында жайылып жүре береді жаңағы арқарлары көрінеді дауыстан. Емін еркін. Құдығының басында жүреді су ішіп. Енді ақбөкендер ертеректе біздің енді бала кезімізде, одан да берегіректе жігіт болған кезімізде көп еді ақбөкендер. Үйге кіріп кететін еді. Енді қайдан білемін, табиғаттың мына қуаңшылықтың арқасынан ба Орал Ақтөбе бағытына көп ауып кетті ау деймін қазір. Сосын енді жаңағы өткенде бір жерлерден естідім, жаңағы құлан, бірен саран құлан бар көрінеді. Сол енді. Жалпы енді табиғи жаңағы өсімдіктерден сексеуіл ғой негізі. Сексеуіл де бұрын көп болған, қазір азайып кеткен. Соны жұмыстанып жатыр қазір. Сенек деген елді мекенде ана сексеуілді осы Ақтөбенің территориясынан алып келіп мына Шалқарда не бар екен жаңағы өсімдіктерді өсіріп дайындайтын. Именно сол сексеуіл дайындайтын не бар екен, мекеме бар екен. Сол жерден көшеттерді, сексеуілдің көшеттерін әкеліп Маңғыстауға егіп сексеуілді көбейтіп жатыр. Негізгі ол да қызыл кітапқа енген өсімдік қой. Әрине. Ол енді ана өзеннің қасында Сенек дейтін ауыл бар. Сол ауылды қазір құм басып бара тұр ғой. Құм бері қарай басып бара тұрғаннан кейін бірден бір жаңағы құмды тоқтататын сол сексеуіл егер екен. Сексеуіл дейтін енді шөл жерге бейім өсімдік болғандықтан сол сексеуілді егіп бір жаңағыдай экологияға байланысты шаруалар атқарылады деген үміттеміз енді. Жалпы енді бұл ақпараттармен бірі таныс болса, бірі таныс бола бермейді. Жалпы енді қазіргі таңда отбасында осындай бір ер балаға, қыз баласына осындай бір тарих қаншалықты айтылып жеткізіліп отырады? Енді біздің басқа өңірлерді қайдан білейін? Біздің Маңғыстауда үлкенді сыйлап, үлкенге сет көрсететін жастар көп қой енді. Ата-бабаның салт дәстүрімен. Шындығын айтқанда енді мына біздің ата-бабаларымыздың, ақсақалдарымыздың абыз шалдарының айтып кеткен әңгімелерінің бәрімен біз сол бағытта жүрсек біз жаман болмаймыз. Маңғыстау енді өзін көрсетті ғой қай қай жерде де ауыз бірлігімен, сосын жаңа жастардың үлкенді тыңдауымен барлық жерлерде де ол көрінеді. Әлі сол бағытта біздің жастарымызды айтуымызға болады, мақтан тұтуымызға болады. Жалпы осы қазаққа сол мектеп керек қой. Бір кісіге, үлкен кісіге бағынып, үлкен кісінің сөзіне тоқтайтын сол мектепті қайта қалыптастыруымыз керек. Қазақтың даласында тәрбиесі бөлек. Үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетіп жүреміз. Ағалар, арнайы уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге мыңда бір алғыс айтамыз. Осы бір енді шаһар туралы ескерткіштер, тарихи мәдениетін айта берсек, осы бір біздің бағдарламамызға сыймас. Сапарларыңыз сәтті болсын. Жасап жатқан кәсіптеріңізге береке тілейміз.